Әдеп әліппесі. Асыл дінімізде пенденің өз нәпақасын еңбек етіп табуына аса үлкен мән берілген. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын өзінің бір хадисінде. Ешбір пенде өз еңбегімен тапқан несібесінен қайырлы тағам жемеген. Алланың елшісі Дәуіт пайғамбар да еңбектеніп маңдай термен тапқанын жеген деп ескертеді. Әрине, рұқсат етілген тіршілік көздерінің бірі сауда саттық. Бұл бағдарламада біз сату және сатып алудың әдептері жайында айтып өтпекпіз. Сауда саттық әдебі. Шариғи мәтіндерде табыстың негізгі көзі сауда екендігі де айтылған. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын бұл жайында. Арыстың 10-нан 9 бөлігі сауда мен диқаншылықта, қалғаны мал асырап сатуда деген. Демек, саудамен айналысу маңызды кәсіп. Тіпті, бір хадистерде сауда саттық жасайтын кісінің табысы ең таза және адал табыс екендігі айтылған. Адамдардың мына күнделікті бір-бірімен қарым-қатынастағы ең үлкен жолдардың бірі сауда саттық мәселесі. Сол сауда саттық мәселесінде Алла Тағала Құран кәрімде астайдыбилла ахаллаллаху байа ва харрама риба дейді. Алла Тағала сауданы адал етті, өсімді арам етті дейді. Осы сауда бұл ырзық несібенің 10-нан 9 екен. Бұл сауда егер рас бір-бірімен сондай жақсы қарым-қатынаста болса, бұл сауданың адам баласына, ел, жерге, қоғамға берер өте көп пайдалары бар. Пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламның өзі де ата-анасынан жетім қалған, жас кезінде қалған пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламның өзі 12 жасында Абу Талиб көкесіне болысқысы келіп, сол бара жатқан саудаға түйеге қосылып, ол да саудаға шыққанын білеміз. Ал енді 25 жасында Хадиша анамыздың саудасын жүргізіп, сол Хадиша анамыздың алып барған, бастап барған керуенінде үлкен олжаларға кенелген білеміз. Ислам дінінде ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сүннеті екені баршамызға мәлім. Пайғамбарымыз былай десін, оның жоғары пайғамбарлардың көбі сауда саттықпен айналысқаны көп хадистерде баяндайтын баршамызға мәлім. Алла Тағала өзі береді екен деп отыра беру болмайды. Міндетті түрде еңбек ету әр мұсылманға ол парыз екені баршамызға мәлім. Кез келген жерде еңбек ету керек, еңбексіз болмайды. Таразыда әділ болу. Саудагерге қойылатын басты талап дұрыс өлшеп, тура тарту. Бұл сауданың негізгі шарттарының бірінен саналады. Халқымызда таразыдан жеген тас баға болады деген де нақыл бар. Алушыны алдағанмен бүкіл әлемнің жаратушысы ұлы Алланы қалай алдамақпыз? 5 күндік пайда үшін ахиреттік өмірімізді тозаққа айналдырып алмағанымыз жөн. Адал кәсіп етіп, аз да болса тапқан нәпақаңның берекесін Алладан тілеу шынайы мұсылманның сипаты. Ол қай жерде болсын, қандай істе болсын, қандай амалда болсын, үйде болсын, түзде болсын, қай жерде жүрсек те, әрбір істің адал, таза, шын болуы керек. Яғни, береке қай жерде болады? Береке адал болған үйде, адал сөйлеген кісіде, тапқан адал тапқан табысында, нәпақасында адалдық болады. Базарлыға барамыз, ол қоқан болғаннан кейін кез келген жерлерде менен ал деп атады, соның ішінде жоқ, менен ал деп атады. Соның ішінде әсіресе менде бағасы төмен деп атады. Соның ішінде қарап отырсақ, менде төмен деген сөзінде де ар жағында мән барында, онда біз қаперіне салмаймыз. Оның біреу айтады, жоқ, менде таразы жемейді деп ататын бауырларымыз да бар. Мен таразы алдамаймын деп. Сонда меңзеп тұрғаны жағында көрсін таразын жеуі, былай қарасақ. Сондықтан да бұл таразы жеудің мәселесінде шариғатымызда қатаң тыйым салғаны баршамызға мәлім. Сол 5-10 грамм, 1 грамм болса жегенін ойламаңыздар, 1 грамм жегені ол жеңіл екен деп. Бірақ оның азабы алдымыздан, оның жасап атқан саудамыздың берекеті жоғын баршамызға аян. Сондықтан да Алла субханаһу ва тағала Құранда, бірінші Құранда Рахман сүресінің 9-шы аятында бұйырады: Бисмиллахир рахманир рахим ва ақимул вазна бил қисти ва ла туқсирул мизан дейді. Яғни ол жерде мәселесін айтатын өлшемде, не дейді, өлшемде әділ болыңдар дейді. Және таразыда жемеңдер дейді. Қарап алсақ, бұл жерде бұл Алла субханаһу ва тағаланың бізге үмбетінде, яғни құлдарына айтып кеткен мәселесі әділдігі жайында, оның таразы жемеу жайында, оның азабы жайында. Сондықтан да Алла субханаһу ва тағала баршамызға саудамызға береке кіреді десеңіз, шама келгенше әділге болуға тырысайық. Өтірік айтпау. Ал енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бұл саудада өте сақ болуды ескертеді. Бір күні Мұхаммед пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам базарда келе жатып, сатып тұрған құрмаға қолын салып көреді.
Сонда құрманың асты ылғал екендігін байқап сатушыға, бұл неге ылғал, неге беті құрғақ, астында ылғалды неге көрсетіп қоймайсың деп ескертеді. Сонда әлгі сахаба түнде жаңбырдың астында қалған екен, байқамадым дегенде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ман ғашшана фалайса минна деген екен. Кім алдаса, ол бізден емес деп, дінімізде алдаудың, біреудің ақысын жеудің өте ауыр күнә екендігін баяндаған екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, егер сатушы да, алушы да бір-біріне рас айтса, Алла екеуіне де берекесін береді деген. Абу Ханифа біздің ұлық имамымыз да, рахматуллаһи алейхи, сауда жасаған. Саудасына да өте адал болған. Бірде бір әйелге сауда сатқан затын біреуге сатып беру үшін, сатып беру үшін тастап кеткен саудасын сатып берген киімін басқа адам сол қорына қойған адам үстіне баға қойып сатып жібергенін көріп, ол кісі содан ішінде бір кемшілігі бар нәрсесін айтуын ұмытып кеткен еді. Сол үшін де Абу Ханифа сол сатқан тауарын барлығын жетім жесірлерге садақа қылып жіберген еді. Алланың алдында сұрауы болатынына қорыққан. Жеңілдік жасау. Мұқтаждық салдарынан тауардың бағасын төлей алмаған алушыға сатушы тарапынан жеңілдіктер жасалғаны жөн. Хадистердің бірінде қандай бір пенде зат сатқан немесе алған кезде, қарызын сұраған немесе төлеген кезде бауырына жеңілдік жасаса, оған Алланың рахымы түседі деп айтылған. Сондай-ақ жеңілдік мәселесінде кімде-кім сауда кезінде қарызданған кісінің қайтару уақытын ұзартса, Алла оны қиямет күні өз қамқорлығына алады деген риуаяттар да бар. Ал енді қазіргі білесіздер, халқымына нарық заманында базар көп, сауда көп. Көпшілік адамдар саудамен айналысады, мал бағып сатумен айналысады, көлік сатумен айналысады, барлығында да адалдық қажет. Исламда Аллах Таала пайғамбарымыз алейхиссаламда бізге сол адалдыққа антты өтірік айтпай, адал жолмен еңбекті табысын тапқан нәпағасын бәрі адал жолмен табуды бұйырады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям күндердің күнінде мешіттен шыққан кезде бір жас жігіттің халықтан қол жайып қайыр тілеп тұрғанын көреді де, оның үйінде қандай зат бар екендігін сұрайды. Сонда әлгі жігіт үйінде бір қазаны мен бір алашасы барын естіп, оны мешітке алдырады да сахабаларға, бұған қайсысын қандай баға бересіңдер деп саудаға салады. Сонда бір сахаба бір алтын берейін дегенде, қайсысын бұдан артығырақ бересің дегенде, екінші сахаба мен екі алтын берейін дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ол әлгі сахабаға екі алтынға сатады да қайыр тілеп тұрған жігітке айтады: бала шағаңа азық түлік ал, ал екінші алтынға арқан мен балта ал да анау тұрған тауға шығып сол жерден отын бұтап, арқаныңмен байлап, арқалап төменге түсте елге сат, маған бір аптаға шейін көрінбе деп жіберген екен дейді. Бұл жерде содан бір аптадан кейін әлгі сахаба пайғамбарымызға жолығып, пайғамбарымыз қалай жағдайын дегенде қолына ұсын ашып, қолында 4-5 алтын көрсеткен екен дейді. Бағаны көтермеу. Өзіңе қалаған нәрсені бауырыңа қаламайынша толық иман еткен болмайсың деп айтылады хадистерде. Сондықтан да мұсылман кәсіпкер тек бір күндік пайдасын ойламай, ахирет үшін де амал еткені жөн. Ислам дінінде халық көп тұтынатын азықты базарға шығармастан, құнының көтерілуін әдейі күтіп отыруға тыйым салынған. Тіпті хадистердің бірінде бұлай пайда тапқысы келетін пенде күнәһар деп саналады. Бір затты мен аламыз, кей кезде болады, ол заттар қалада болмай қалады. Сондай бір ой туу мүмкін, ол затты мысалы онда базарларда болмай, біраз жоғалғанда сатам дегенде ойлар келеді. Сол кезде мен бағаны қосып, жоқ болғаннан еріксіз алады деп. Ол ондай да шариғатымызда ол ондайға да тыйым салған. Үйткені ол зат базарда құрып кететін болса, жоқ болып кететін болса, бірақ сіз ол затты жоқ қымбаттағанда сатам деп қойып қоятыныңыз болсаңыз, және бағаны көтеріп қойсаңыздар, әлбетте оған біз керісінше сауал алмаймыз, керісінше мойымызға күнә тағып қалатынымыз айдан анық. Сондықтан да ол жағдайда тепе-теңіз тауымыз керек. Харам затты сатпау. Алла Тағала мұсылмандарға халал мен харам дүниені нақты белгілеп берді. Тыйым етілген затты ішіп жеу харам болғандай, оны сату да шариғат бойынша күнә саналады. Мысалы, ішімдік жайында бір хадисте: Алла Тағала ішімдікті және оның ақшасын харам етті. Сол секілді арам өлген малдың еті және ақшасы да харам. Олай болса,
өзім жемесем, ішпесем болғаны деп доңыздың етін және арақ шарап сатып нәпақа табуды шариғат құптамайды. Оның сауда болғаннан кейін халалы болады, тыйым салғаны және де халалы харам болады. Шама келетін болса, халалдан сатқанымыз абзал болады. Халал өнімдерді сатқанымыз дұрыс болады. Харам нәрселерді сауда жасап, оған жаңа тиын тебін тауып, оған мәз болудың керек жоқ. Ертең қияметте Аллаһтың алдында әрбір адам баласы тіке тұрып, Аллаһтың алдында жауап береді. Оның азабы ауыр болады. Сондықтан да қияметтен де ойлануымыз керек, Аллаһтан қорқуымыз керек, құрметті жамағат. Аллаһ Тағала істеп атқан кәсіптеріңізді берекелі қылып, адал жолмен, адал нафақамен, шындықпен жасасаңыздар, иншалла Аллаһ Тағала берекесін береді. Аллаһ сіздерге береке берсін. Құлшылықты негізге қою. Қайсы бір кәсіп Аллаға құлшылық ету барысында пендеге кедергі болмауы тиіс? Пендешілікке салынып, уақытша ғана дүниелік пайда үшін иманымызды әлсіретіп алсақ, неткен өкінішті. Саудамен айналысып жүрмін, бала шағамды асырауым керек, құлшылыққа уақытым жоқ деп уәж айту ақиретте Алланың рахымынан алыстатады. Пайғамбарым Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям бір күні халыққа уағыз насихат айтып, жұмада уағыз насихат айтып отқанда, бір сахабаның алыстан күткен бір саудасы керуені келе қалады. Сол кезде сахабалар орындарынан тұра түрегеліп, уағыз насихатты тастап, саудаға жүгірген кезде Алла Тағала Құран Кәрімдегі жұма сүресін түсірген екен дейді. Ей иман келтіргендер, сендер жұмаға шақырылған сәтте саудаларыңды тастаңдар. Және де осы аяттың жалғасында намаздарыңды оқып болған соң жер бетіне тараңдар. Рызық несібелерін теріп жеңдер деген аяттарынан біз қаншалықты адал жолмен табыс табудың, сауданың қаншалықты дінімізде маңыздылығын білеміз. Базардың мәселесі, әсіресе мынау дүниенің өзі, дүниеге қалай құл болып кеткенін білмей қаламыз. Оның соңына жете алмаймыз. Мысалы, көп жағдайларда жәнәт дүние табады, дүниенің артынан қуамыз, бірақ дегенмен де бұл дүние Алла Тағала өзі беріп отыр, бірақ соған шүкірлетіп, ақыретті де ұмытпауымыз керек, бауырлар. Көп жағдайларда шайтанның уасвасы азғырады, дүниенің анан жабам, мынан жабам, үй салам, мынаны айтам деп, дүниенің артынан қуамыз, бірақ дегенмен де, не дейді, Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям, екеуін тепе-тең ұстаңдар дейді, дүниенің де ақыретті, екеуінің құс қанаты, ана қанат бір қанатпен шалмайды ғой, сол сияқты адам баласы қос қанат екеуі тепе-тең ұстау керек. Бұл дүниенің де ақыретінде ертең оның да жаңағы сауабы бар деген сияқты. Оның да жаңағыдай нафақасын, оның да зекетін шама келесін болса беріп тұруымыз керек иншалла. Ислам шариғаты бізден сауда жасау кезінде осындай ережелерді орындауымызды талап етеді. Әрине, Аллаға және ақырет күніне иман еткен әрбір саудагер осы айтылған ережелерді орындайтындығына сеніміміз мол. Қорыта айтар болсақ, сату және алу кезінде мұндай қағидаларды естен шығармағанымыз жөн. Өлшемде әділ болу, таразыдан жемеу, затта жоқ сипаттарды айтып, алушыны алдамау, алушының жағдайын ескеру және жеңілдіктер жасау, бағаны әдейі көтермеу, мүмкін болса төмен ұстау, кәсіптің адалдығына мән беру, харам зат сатпау, сауда саттықтың құлшылыққа кедергі жасамауын қадағалау.